Қотыр торғай. Бір қотыр торғай шеңгелге қонып отырғанда, жарасының қара қотырланған аузын шеңгелдің тікенеге сыдырып кетіпті. Торғай ашуланып, қап бәлем сені ешкіге айтпасам ба деп, ешкіге келеді. Ешкі, ана шеңгелдің сылдырмағын неге жемейсің? Ешкі: оны жемек түгіл, өзім лақтай алмай жатырмын. Торғай: қап бәлем сені қасқырға айтпасам ба дейді, қасқырға барады. Қасқыр, ана ешкіні неге жемейсің? Оны жемек түгіл, байдың жабағысын жеп тау салмай отырмын. Торғай: қап бәлем сені жылқышыға айтпасам ба дейді. Жылқышы, ана қасқырды неге ұрып алмайсың? Жылқышы: оны ұрып алмақ түгіл, өзімнің ұйқым қанбай жүр. Торғай: қап бәлем сені байға айтпасам ба дейді. Байеке, ана жылқышыңды неге сабамайсың? Бай: оны сабамақ түгіл, өзім қоспамды тау салмай отырмын. Торғай: қап бәлем сені тышқанға айтпасам ба деп, тышқанға келеді. Тышқан, байдың қоспасын неге жемейсің? Тышқан: оны жемек түгіл, өзім інімді қаза алмай жатырмын. Торғай: қап бәлем сені балаларға айтпасам ба дейді. Балалар, ана тышқанды неге ұрып алмайсыңдар? Балалар: оны ұрып алмақ түгіл, өзіміз асығымызды ойнай алмай жатырмыз. Торғай: қап бәлем сендерді кемпірге айтпасам ба дейді. Кемпір, ана балаларды неге ұрмайсың? Кемпір: оларды ұрмақ түгіл, өзім жөнімді сабай алмай жатырмын. Торғай: қап бәлем сені құйынға айтпасам ба дейді. Құйынға барады. Құйын, кемпірдің жөнін неге ұшырмайсың? Құйын соғып, кемпірдің жөнін ұшырады. Кемпір балаларды ұрады. Балалар тышқанды ұстап алады. Тышқан байдың қоспасын түгеседі. Бай жылқышыны сабайды. Жылқышы қасқырды ұстап алады. Қасқыр ешкіні жейді. Ешкі шеңгелдің сылдырмағын жей алмай, қотыр торғай шеңгелден өшін ала алмаған екен дейді.